Абай облысының мәдениеттілерді дамыту және архивстері басқармасы Қазақстан Республикасындағы тіл саясатын іске асырудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын іске асыру аясында үш тілді қазақ, орыс, ағылшын тілдерін меңгерген дарынды жастарды анықтау және қолдау мақсатында тіл шебері 2023 облыстық байқауы өтті. Байқауға облыстың қалалары мен аудандарынан 18-35 жас аралығындағы үш тілді меңгерген жастар қатысты. Байқау шартына сай қатысушылар елтаным, сөзтаным, ойтаным кезеңдері бойынша бақ сынады. Бүгінгі облыстық үш тілді меңгерген жастар арасындағы байқауға қош келдіңіздер. Бұл байқауды өткізудегі мақсатымыз Қазақстан Республикасындағы тіл саясатын жүргізу мемлекеттік бағдарламасы бар, жоспары бар. Сол жоспар аясында бүгін тілдік капиталды байыту мақсатын өткізіп отырмыз. Қатысушылардың көбі жастар, біршама тәжірибесі бар қызметкерлер, көбісі мұғалімдер деп түсініп отырмын. Енді бүгінгі сайысқа қатысушылар барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Әлемдік өркениетке жалғану үшін тек қана қазақ тілін емес, өзге орыс тілін, ағылшын тілін білу өте маңызды. Тіл шебері байқауының мақсаты қазақ, орыс, ағылшын тілдерін меңгерген қабілетті жастарға қолдау көрсету, мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыру және жастар арасындағы тілдік қарым-қатынас мәдениетін қалыптастырып, көп тілді меңгерген тұлғаны тәрбиелеу. Қазақстанның рухани бірліктің нығайту болып табылады. Сарапшылар үміткерлердің тілдерді меңгеру деңгейін, жауаптарының орамдылығы мен ерекшелігін, үш тілде орфоэпиялық тұрғыдан таза сөйлеуін ескере отырып баға берді. Бағжан Нұғманова, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ-6 телеарнасы.